Армысыздар, құрметті көрермендер, сіздермен бірге NIS жаңалықтары және оның жүргізушісі мен Дария Жұмаш. Басты жаңалықтарда. 118 түлек мектебімізден қанат қағып, үлкен өмірге аяқ басты. Осы жылы 12 түлек алтын белгі иегері, ал 16 түлек үздік аттестат иегері атанып отыр. Жақында ғана облысымызда балаларға арналған жазғы лагерьдің салтанатты ашылу рәсімі өтті. Назарбаев зияткерлік мектебінің 45-ке жуық оқушысы мен ұстаздары еріктілер ретінде Шарбақты ауданына жол тартты. Жуырда ғана мектебімізде футзалдан аймақтық спартакиада өткен болатын, және біздің спортшыларымыз республикалық кезеңге жолдама алды. 28 маусым байланыс және ақпарат құралдары қызметкерлері күні болып бекітілді. 42 айынан бастап мамыр айына дейін мектебіміз жайлы интернет-порталдарда 142, баспасөз беттерінде 29, республикалық және облыстық телеарналарда 60-тан аса сюжет жарыққа шыққан болатын. Осыған орай Назарбаев зияткерлік мектебі жыл бойы ақпараттық қолдау көрсеткен жандарды кәсіби мерекелермен құттықтамақшы. Олай болса, сюжетке назар аударайық. Құрметті байланыс және ақпарат қызметкерлері, мен Әбен Динара, Назарбаев зияткерлік мектебінің 11-ші сынып оқушысы. Сіздерді бүгінгі мерекелеріңізбен құттықтаймын. Сіздерге шығармашылық табыс, мол бақыт және береке тілеймін. Hello, my name is Mr. Munda. I'm a maths teacher in Nazarbayev Intellectual School. I want to wish all the media personalities, all the journalists of this country and of this school all the best in their celebration. We value their work and we appreciate for all that they have been doing to inform us. Thank you for the greatest work that you've been doing. Журналисты являются нашими ушами и глазами и неизменными посредниками между народом и всем, что происходит вокруг него. От имени всех учителей школы поздравляю всех работников СМИ с их профессиональным праздником. Желаю им в первую очередь здоровья в их интересной и творческой работе. Құрметті журналистер, сіздерді ата-аналар атынан кәсіби мерекелеріңізбен құттықтаймын. Биіктен көріне беріңіздер, қаламдарыңыздан қасиет кетпесін. Құрметті байланыс және ақпарат құралдарының кәсіби қызметкерлері, сіздерді бүгінгі мерекелеріңізбен құттықтаймын. Қанаттарыңыз талмай тек алға самғай беріңіздер. Мерекелеріңіз құтты болсын. Сіздерге тек қана жақсылық, еңбектеріңізге жеміс, қажымас қайрат тілейміз. Поздравляю вас с профессиональным праздником, желаю вам благополучия, счастья и, конечно же, здоровья. Желаем вам как можно больше интересных инфоповодов, ярких заголовков, творческих успехов и неиссякаемого вдохновения. Dear mass media workers, I congratulate you with your professional holiday and I wish you all of the success, all of the luck, all of the best. Поздравляю всех с профессиональным днем журналистики. Пусть и без того одна из самых интересных работ в мире станет еще более увлекательней и приятней. Жаңа идеялар мен жобаларында жүзеге асыру жолдарында қанаттарыңыз талмай самғай беріңіздер.